Басталмай тұрып сыннан арылмаған Экспо 2017 ашылғаннан кейін де мақтала қоймады. Осымен үшінші күнде өтіп жатқан халықаралық көрмеге қатысты әлеуметтік желілер мен әртүрлі сайттарда жағымсыз жаңалықтар жетерлік. Алайда Экспоны көргендердің пікірі мүлдем басқа. Халықаралық шараны тамашалаушыларды тыңдап қайтқан тілшіміз баяндайды. Әдейі келдім. Көрмейін мен. Қолым бос. Көрмені көремін деген боздаяға әйелі мен балаларын таразда қалдырып өзі келіпті. Көргеніне көз тойып отыр екен. Ал Ғани Нұрмұхамбетов болса Шығыс Қазақстаннан ат басын бұрыпты. Арасында да алғашқы кезде сенгенім жоқ болатын. Соның кейін барып көрейінші деп әдейілеп келдім. Ғаламат екен. Кейбір келушілер үшін Астананың ауарайы тосын сый жасаған сыңайлы. Астана суық болады деп ойлағаннан кейін қалыңдау киініп едік. Жоқ, бүгін оңтүстіктің адамдары көп келген ба? Содан ба әйтеуір Астана бүгін өте ыстық болып тұр, жылы болып тұр. Павильондарды аралап жүргендердің дені қазақстандықтар. Арасында кездесіп қалатын бірен-саран шетелдіктің өзі елінің атынан келген ресми делегация мүшелері. Олардың да көңілдері тоқ. Былтыр Қазанда келгенде құрылыс жүріп жатқан еді, ал қазір адам танымастай өзгеріпті. Бұл Қазақстанның жетекші ел екендігінің айғағы дер едім. Өзгелдердің павильонына қарағанда Қазақстанның ұлттық павильонына ағылғандар көп. Тіпті ұзын сонар кезек. Бәрі дерлік өз аймағынан топталып келгендер. 50 адам келдік аралдан. Қазалдан 50 адам келдік, 100 адам болды. Көңілім толмайды деп жатқан ешкім жоқ сияқты. Осы ретте Экспоға билет алғандардың көбі мұғалімдер мен дәрігерлер деген бейресми ақпараттың рас өтірігін де білмек болдық. Экспоға арнайы өзіміз мұғалім, біз осыны көруге 35-36 жыл ұстаз болған, жаңадан пенсияға шықтым. Алайда бәрі де билетті өз еркімізбен алдық деп отыр. Әрине айтулы шарадан құрғалғылар келмейтін анық. Дегенмен арнайы келгенде бір күнде аралау мүмкін бе деген орынды сауал туындайды. Бүгін тамашалағандар тағы да бірнеше билет алу керек деп отыр. Все это обойти недели не хватит, я так думаю. Бақтырлыбай, Нүркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана.